орталық бұрышта Өзбекстанның палуаны, салмағы 53 келі, бойы 170 сантиметр, жасы 20-да. Бұл профи дебют. Қошеметпен қарсаңыздар, Жоқлық Үралов! Және де оның қарсыласа, қызыл бұрышта, жасы 26-да, бойы 165 сантиметр, салмағы 53 келі. Бұл профи дебют. Қазақстан, қасиетті Түркістанның тумасы Наурзали Ысқақа! Есть разница в росте. У Шахруха Уралова на 5 сантиметров выше, он своего соперника, но и на 6 лет старше своего соперника, наш уроженец Казахстана и боец, который представляет город Туркестан. Исхаков Нурзали. Напомню, что это поединок промежуточной весовой категории до 53 килограммов. Такой весовой категории в ММА не существует, но тем не менее поединок мы с вами будем наблюдать в этой весовой категории. Напомню, что формула поединка 2 раунда по 5 минут. Итак, первый раунд, поехали. Да, безусловно, будет двойная ответственность на плечах Исхакова Наурзали выступать перед домашней публикой, перед своими родными, близкими, друзьями, всеми болельщиками. Безусловно, будут ждать от него только лишь победы. Итак, первый раунд. Очень здорово попадает слева сейчас, левый хук точно в подбородок от Наурзали. И попытался сейчас ответить. Шахрух. Лоу-кики сбивает с ног своего соперника Шахрух и пытается сейчас добивать своего соперника сверху, позиции сверху, и закрывает гард Наурзали. 40 секунд прошло с начала поединка. Опасный момент сейчас для Шахруха. Пытался провести рычаг локтя Исхаков Наурзали. Да, все-таки умеет что-то делать, несмотря на тот факт, что является дебютантом. Очень хорошо, безусловно, чувствует себя на спине. Атакует. Ищет попытки для атаки, ищет попытки для проведения болевого приема. А вот что же касается Шахруха Уралова, то не совсем понятно, что он хочет сделать. Удары не наносит. Есть попытка проведения удушающего приема со стороны Исхакова Наурзали. Треугольник. Накинул уже левую ногу на плечо и скидывает. Проводит слэм. Шахрух. И наносит удары сейчас узбекский файтер. Буквально выживает сейчас снизу Наурзали. Амплитудные удары со стороны бойца из Узбекистана. В защиту приходится удар. Тут здесь он попадает в этом моменте. Пытается встать на ноги. На этих моментах сейчас ловит своего соперника и встает на ноги все-таки Исхаков Наурзали. Бой продолжается. Попытка проведения тейкдауна. И проводит сейчас бросок, перевод. Да, очень стремительно сейчас развивается событие. Напомню, что также поединок рассчитан на 2 раунда по 5 минут. Так что здесь нужно побеждать ввиду, скажем так, явного преимущества. Никаких, скажем, близких решений быть не должно, как мы уже увидели в предыдущих поединках. Снова встает на ноги Наурзали. Остается 2 минуты до окончания первого раунда. Очень здорово сейчас попытался подловить своего соперника коленом в прыжке боец из Казахстана. Выжидает. Ждет возможности для контратаки Исхаков Наурзали. Очень здорово попадает слева сейчас. Левый хук на сближении. Да, по всей видимости, у Уралова Шахруха этот удар является коронным. Раз за разом он успешно наносит его.
центре клетки сейчас находятся бойцы. И пока что выжидают друг друга для возможности контратаки. Да, нужно работать тому или иному бойцу. Лоу-кик, и пытался сейчас контратаковать после лоу-кика. Но не вышло у Наурзали. Чуть меньше 1 минуты до окончания первого раунда. Попытался сейчас левый апперкот передней рукой пробить боец из Узбекистана, но промахнулся. Снова попытка проведения тейкдауна, и прихватывает ногу, сразу же пытается занять позицию бэкмаунта. Наносит удары сейчас боец из Казахстана. Неужели снова попытается Наурзали провести треугольник, удушающий прием. Снова закидывает ногу на плечо и опять проводит слэм. 20 секунд до окончания. Да, мне кажется, сейчас в перерыве между раундами нужно дать правильную установку Исхакову Наурзали, потому как сейчас установка провести треугольник не получается. В борьбе все-таки есть преимущество у бойца из Узбекистана. Раз за разом проводит он тейкдауны и переводы, и заканчивается первый раунд. Я раз на первый раунд казахстанских спортсменов шрет жерге атабурду. Біздің Өзбекстаннан келген қонағымыз бұл жеңіл салмақ, не өздеріңіз көріп отырғандарыңызда секундантар. Наурзалиге қалай орысу керек екенін түсіндіруде. Расында да бірінші раунд біз үшін сондай жемісті өтті деп айту қиын. Выражает искреннюю благодарность директору. Иә, дәл осы жерде міне көрдіңіздер ғой. Қазақстандық спортшы қорғанысты сәлде болса әлсіретіп алды. Нәтижесінде бір рет жерге атып ұрды. Содан кейін раундтың аяғына таман тағы да дәл осындай бір әдіс қолданып, өзбекстандық спортшы қазірше алғашқы раундтан кейін айқын басымдыққа ие. Бір байқағанымыз, біздің қарсыласымыз Шохрух жұдырықтасуға аса мықты емес екен. Сондықтан да мүмкін біздің секунданттарымыз ұрысуға көбірек көңіл бөлетін шығар. Не, Шохрух Оралов, сіздердің назарларыңызда Өзбекстаннан келген спортшы, және оның қарсыласы Наурзали Ысқақов, Қазақстан. Міне, жанкүйерлер сіздердің назарларыңызда. Иә, жанкүйерлер көп. Қазір клиент менеджер октагондың еден жақсылап сүртіп алды. Өйткен тайып кетіп спортшылардың жарақат алып қалуы мүмкін ғой. Бұны біз жақсы түсінеміз. Бұл 7-ші жұп, құрметті көрермендер. Не, Қазақстанның өкіліне қолдау керемет. Біздің түсінгеніміз қазақстандық спортшы екінші раундта жұдырықтасуға бел байлады. Өзбекстандық жігіт мұндай тактиканың өзгеруіне дайын ба екен? Қалай болғандары, бірінші раундтағы өзінің күрестегі шеберлігінің арқасында бұл жігіт бас мекендігін көрсеткен. Әрине, бұл жағдай біздің спортшымыздың бапкерлерін ұнаған жоқ. Сондықтан да өздерінің ұстанымдарын өзгертті. Қазір ұстасуға асығар емес біздің спортшымыз. Бірақ бұл жеңіл салмақ болғандықтан да қарсыласты ұрып құлату өте қиын болады. Осыдан кейін ауыр салмақтағы шеберлерге кезек келеді. Мысалға Манарбек Шайкенов. Біздің спортшымыз Оран Сатыбалдиев пен күш сынаспақ.
қазірше жұдырықтасуда өзбекстандықтың. Біздің спортшылар көп есе жібере қоймағандығын байқап отырмыз. Енді ғана жігіттер бір-бірлеріне жақынырақ ұрса бастады. Өзінің бірінші раундта басым болғанын түсінеді әрине. Шахрух. Тағы аяққа өтіп қарсасын құлатуға тырысқан. Біздің спортшы не істер екен? Қазір мойнынан ішке қарай тұқыртып, сәнге қылқындыру әдісін жасап көреме қалай. Ол үшін алдымен өзінің қолын шығарып алу қажет. Қолын шығарып, кері қапсыра құшақтау қажет. Уақыт болса зымырап өтіп бара жатыр. Қазірше Наурызәлі Ысқақовтың ойлаған жүзегі асар емес. Өзбекстандықтың қорғанысы мықты екен. Қазір бір ғана соққымен қарсыласын естен тандыруға мүмкіндік аз. Екеуі де шаршап қалды. Әрі жұдырықтасуда да. Біз Ташкенттің тумасының қаражай өмес екендігін түсініп отырмыз. 23 келіге дейін салмақ дәрежесі, бірақ та өзбекстандықтың бойы ұзын, сонда салмағы да ауыр екендігін байқап отырмыз. Бірақ соған қарамастан төрешілер өзбекстандық спортшының осы салмақ дәрежесінде ұрысуға дайын екендігіне келісімін берген екен, келіскен екен. Сонымен міне, соңғы бір минут қалды. Өкінішке қарай Наурызәлі Ысқақовқа шақшал ұйымдастырудың мүмкіндігі болмады бұл раундта қазірше. Бірақ әлі де болса бір минут бар, бір минут ішінде бір ғана соққымен қарсыласын сұлатып салуға болады. Мұны біз түсінеміз, мұны біздің спортшымыз түсінеді, мұны өзбек жігіті түсінеді, сондықтан өзбек көнесе қорғанысқа көбірек көңіл беруді жөн санағандай. Бүйірден ұрды. Кросс. Аяқпен жаната. Тепкен. Соңғы 10 секунд қалды. Шохрух Уралов Өзбекстан, Наурызәлі Ысқақов Қазақстан. Сонымен бұл жекпе-жек аяқталды. Селесі ұтып шаршаған қазақстандықтың көңіл күйін біз жақсы түсінеміз. Құрметті қатындар мен мырзалар, төрешілер ұпай есептеуде, ал төрешілер ұпай есепте болғанса, ортаға кішігірім марапаттау үшін келесі қонақтарымызды шақырамыз. Жүсіпов Дархан мырза, Сыздықов Болат мырза, спорт, Астана спорт кешенінің директоры. Жүнісов Дархан мырза және Болат Сыздықов. Сонымен төрешілердің де шешім қабылдайтын уақытына кезек келді. Единогласным решением судей победу в этом поединке одержал боец в синем углу октагона Шохрух Уралов, Өзбекстан. Яғни Өзбекстанның жігіті жеңіске жетті. Не деген көңілі бос жігіттер,
бір женгіліп жыласа, екіншісі женген үшін көзіне жасалат. Бірақ дегенмен бұл спорт, құрметті көрермендер, және бұл спорт болғанда да ең бір сондай осы соңғы кездері кеңінен танылып келе жатқан, жанкүйерлері молайып келе жатқан өте қызықты спорт түрінің бірі. Міне, Шохрух Оралов және Наурызәлі Ысқақ. Бұған дейінгі сынға түскен спортшылардың бірі Фархат Жаңбыров өзің жеңіліп қалғанына жылаған еді. Енді Наурызәлі Ысқақовтың біз жеңгеніне қуанып жылағанын көрдік. Демек, бұл спорттың да өзіндік қызықтары аз емес деген сөз. Я, елімізде аралас жекпе-жек өнері енді ғана кеңінен қанат жайып келеді. Біздің алғашқы жұлдыздарымыз UFC мен келісім шартқа қол жеткізуде алдымен Шафкат Рахмонов, енді міне Жалғас Жұмағұлов. Және бұл жігіттердің саны осы екеуімен шектеліп қалмайтындығына біз сенеміз. Өнерді үйрен дейді ғой атамыз қазақ, сондықтан да неге осы қағидамен ары қарай өзіміздің шынығуымызды, шымырлануымызды жалғастыра бермеске. Сонымен тағы бір жекпе-жек аяқталды. Өзбекстандық спортшы жеңіске жетті. Алда әлі бізді тағы бірнеше жекпе-жек күтіп тұр. Атап айтатын болсақ, Манарбек Шайхенов Қазақстан, Оран Сатыбалдиев Қырғызстан. Енді бұл ауыр салмақтағы шеберлер арасындағы жекпе-жек.